Областта жылбасынан бері отбасылық тұрмыстық қатынастар саласында 10 қылмыс тіркелді. Көп жағдайда денеге зақым келтірілген. Сондай-ақ 780-нен астам жанжал қойға қатысты қорға ұйғарымы шығарылды. Оның 26-сына аталған нұсқама екінші рет жазылып берілген. Нәзік жандыларды зорлық-зомбылықтан қорғау бөлімшелерінің қызметкерлері отбасының берекесін қашыратындардан жапа шеккен жандармен жұмыс істейді. Оларға өзінің құқығын қорғау тетіктерін түсіндіреді. Учаскелік инспекторлар отбасының шырқын бұзатындарды қатаң бақылауда ұстайды. Жалпы отбасылық тұрмыстық қатынастар саласында заңға қайшы әрекет жасаған үшін 20 тәулікке дейін қамауға алу жазасы қарастырылған.